Қуаныш пен тыныштықты ұрлайтын үш тұзақ бар. Өткенге өкіну, болашақты уайымдау және бүгінге шүкіршілік етпеу. Сенім жоқ жерде бәрі мүмкін емес. Сенім бар жерде мүмкін емес нәрсе жоқ. Екіжүздіге көрсетілген сенім оған опасыздық етуге мүмкіндік береді. Бір есік жабылса, басқа бір есік ашылады. Көбінесе жабық есікке ұзақ қарап тұратынымыз үшін қай есік ашылғанын байқай алмай қаламыз. Сізді екі нәрсе анықтайды: ештеңеңіз жоқ кезде танытқан сабырлылық және бәрі бар кезіндегі көзқарасыңыз. Жайлы ортадан шыққанда өмір басталады. Өмірде бақытты болуыңыз ойыңыздың сапасына байланысты. Өздерін бақытсыз адам деп есептейтіндер бақытқа жетуге сәл-ақ қалғанда шыдамай кетіп қалған адамдар. Жеңіске сенген кезде сен жеңесің, өйткені жеңіс саған сенеді. Бақытты іздеп табамын деп байбалам салмай-ақ қойыңыз. Өйткені бақыт дегеніміз тек оған жету үшін барлық қырыңызды танытуыңыз керек. Мені жетістігіме бола құрметтемеңдер, құлаған жерімнен қайта тұру үшін бағалаңдар. Ағысқа қарсы жүзгенде ең биік жетістікке жетесің. Егер бір адамды алдау қолыңнан келсе, ол оның ақымақтығынан емес, тек сен сияқты лайықсыз адамға шексіз сенгендігінен. Адамды кешіру қиын емес, оған содан кейін қайта сену қиын. Мен қазір ешкімге өкпелемеймін. Неге? Өйткені әр адамның өз өмірі, өз әлемі, өз ой-өрісі бар. Адам біреу үшін емес, өзі үшін өмір сүретінін біл. Өлшеп берген өмірді сүруден еш шаршама. Құлазыған көңілден көзіңнен жас тамса да. Күліп қара өмірге, күлімдеуден шаршама. Күліп өмір сүре бер, аяғыңнан шалса да. Мінез қару сияқты, байқамасаң жақындарыңа зиянын тигізеді. Қолы босаған кезде іздейтін емес, бос уақыты болмаса да сені іздейтін жанмен бірге бол. Егер де сабырсыз болсаң, өмір саған одан да үлкен қиындықтар дайындап қояды. Сабыр үлкен ғажайыптар көрсету қабілетіне ие. Ең алдымен өзіңді құрметте, әйтпесе адамдар мұны сезіп қояды. Ең жақсысына үміт қылып, ең жаманына дайын тұр. Өміріңде ең болмаса арлы және саған тек шынын айтатын бір адам болсын. Аузыңды ашудан бұрын көзіңді аш. Ашуға мінгеніңде қалт іске қол ұрма. Керісінше, ашуыңның басынғанын күт. Себебі ашу үстінде кез келген адам орны толмас өкініш жіберуі және оны ешқашан артқа қайтара алмауы мүмкін. Өміріңізге кезіккен әрбір жан сізге өзімен бірге өмірлік сабақ ала келеді. Ешкім менің рұқсатымсыз көңіліме қаяу түсіре алмайды. Әлсіздер ешқашан кешіруді білмейді. Кешіру қабілеті тек мықтыларға тән қасиет. Келешегің бүгінгі амалдарыңа байланысты. Адамзатқа деген сенімді жоғалтпау керек. Адамзат мұхитқа ұқсайды. Мұхиттың бірнеше тамшылары кір болғанымен, барлық мұхит ластануы мүмкін емес. Ұйқыдан сізді мақсат ояту керек, мәжбүрлік емес. Жасың 30-дан асса, онда асық. Себебі 35 жас адам өмірінің жартысы. Әйелдің адалдығы ерінің ештеңесі жоқ кезінде сыналады. Ал еркектің адалдығы байлыққа қолы жеткенде сыналады. Егер бір адам жаныңызға келгенде телефоныңыздың ескі немесе киіміңіздің арзан екенін көріп жаныңыздан кетіп қалса, ондай адамға түкірсеңіз де болады. Істеп жүрген ісіңізді ешқашан кіші санамаңыз. Бәлкім сіз ұлы істі бастап жатқан боларсыз.
Сыйлағанның құлы бол, кішіреу, төмендеу емес. Жігіттің екі сөйлегені өлгені, уәде бермеуге тырыс, әйтпесе уәдеңде тұр. Өміріңнің сапасына тек өзің жауаптысың. Өсек айтылған жерде болма, кездейсоқ жағдайда да қосылма, кесіп тастауға тырыс. Кім қанша төмен түссе де, сен өз биігіңде қал. Хандар киген қамқа тон шүберек болар тозған соң. Жігіт жақсы бола алмас, алғаны жаман болған соң. Бірлік еткен озар, бірлеспеген тозар. Көңілің тартпаған іске қол ұрма. Ағайынды жамандап, туғанды қайдан табасың? Арғымақты жамандап, тұлпарды қайдан табасың? Арық деген жаман тай, жазға шығып ат болар. Жамандығы сезілсе, жақын кісі жат болар. Ешкімді ренжітпе, жүйелі қарғыс иесін табады. Жігіттің жақсысы дұрыс сөзге тоқтай білгені, басқаны сөзіне тоқтата білгені. Тәуекел түбі жел қайық, жүзесің де өтесің. Уайым түбі тұңғиық, батасың да кетесің. Ризық Алладан, бірақ сіз әрекеттен тоқтамаңыз. Уайымға салынудан аулақ бол. Арба да сынбайтын, өгіз де өлмейтін шешім қабылда. Тез шешім қабылда. Ақымаққа берілген ең жақсы жауап бұл үнсіздік. Себепсіз күлме, мақсатсыз жүрме, өзің үшін пайдасы жоқ мәселелер жайлы сұрақ қойма. Бір істі бастағанда қолымнан келмей қалады деп қорықпа. Қайта бұл өмірден ештеңе істемей өтіп кетемін бе деп қорық. Бүгінгі тәжірибелерім болғанда бұрынғы қателерімді жасамас едім. Бірақ бұрынғы қателерімді жасамағанда бүгінгі тәжірибем болмас еді. Егер сіздің ақшаңыз аз болса, онда бизнес бастаңыз. Ал егер мүлде ақшаңыз жоқ болса, онда сізге тез арада бизнес бастау керек. Кім көп сөйлесе, соншалық көп жеңіледі. Жігіттер 4 нәрседе қыздан жоғары болуы керек. Ақылда, бойда, байлықта және тегінде. Адамдарға қаншама жақсылық жасасаң да, олар тек қана қателеріңді есте сақтап қалады. Жомарт ешкімге зияны жоқ, ақкөңіл болу жақсы. Бірақ өмірде барлық нәрсенің шекарасы бар. Сондықтан аққан суға арзымайды деген сөздің де бар екенін ұмытпа. Егер сізге сынақ келетін болса, артқа қашпай тік тұрыңыз. Алла сізге сол сынақты жеңетін күшті де берген. Әлсіз тұсыңды ешкімге көрсетпе. Кейбір адамдар бұдан рахаттануы мүмкін. Егер сөздерің мен амалың бір болса, айналаңның бәрі сені құрмет тұтады. Адамдарға қаншалықты жақсылық жасасаң да, олар тек қана қателеріңді есіңе сақтап қалады. Құрметті оқырман, видео ұнаса лайк басып, комментарий қалдыра кетіңіз. Және де арнамызға тіркеліп алуды ұмытпаңыз.